Отан қорғау ұлы парыз. Қостанайдағы ішкі әскер бөлімінің жауынгерлері бұл міндетті қасиетті борышымыз деп біледі. Отан қорғаушылар күніне орай өткен шарада бөлім сарбаздары қандай да жағдай болмасын, сақадайса екенін көрсетті. Мерекелік жиынға арнайы шақырылған ардагерлер әскерлердің қимыл әрекеттеріне жоғары баға берді. Қонақтар сарбаздардың тұрмыс тіршілігімен танысып, өнерлерін тамашалады. Әскерге келгеніме 10 ай, 10 айдай уақыт болды. Осы 10 айдың ішінде әскер маған көп нәрселер үйретті. Ер жігіттен не пайда, қолына қару алмаса, елің жауын туғанын дұшпаннан сақтап қалмасын дейді. Қазақ елі әрқашан аман болсын. Елбасымыз айтқандай, бірлігіміз жарасқан ел болайық.